Адамзатты тура жолға бастаған Бұл Алланың Расулы Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам. Бұл Алланың Расулы Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам. Азбасын деп адам ата ұрпағы бірге атыпты болашақтың нұр таңы. Мәуліт күні дүниеге келгенде Хабибулла қос дүние сұлтаны. Адамзаттың теңдесі жоқ алғыры, пайғамбармен бірге атыпты таң нұры. Ел рухы шөлдегенде жауыпты әлемдерге рахмет жаңбыры. Ел рухы шөлдегенде жауыпты әлемдерге рахмет жаңбыры. Құран үні дүниеге жаңғырды, өшіп қалған рухтарды жандырды. Естілгенде Хақ тағала әмірі, өліп қалған жүректерге жан кірді. Топастықты қылған кезде ел серік, надандықтан, жамандықтан еңсеріп, Бұл Алланың бұйрығына шыдамай Хира тауы тіл қатыпты теңселіп. Бұл Алланың бұйрығына шыдамай тіл қатыпты Хира тауы теңселіп. Өз ғамынан артық ойлап үмметін, үлгі қылған артына ол сүндетін. Сол заманда соған қорған болып тау дүниеде кімдер әлсіз, кім жетім. Толқып көлдер тебіреніп шыңдарда, тәжім еткен періштелер жындарда. Тумай тұрып жетім етіп елшісін, хақ иесі дайындады аусындарға. Тумай тұрып жетім етіп елшісін, хақ иесі дайындады аусындарға. Тәкаппарлық мекен еткен кеуделер, дүниенің қуат күші менде дер. Көпірліктен індет алған жүректер, жалғыз шипа иманменен емделер. Одан бұрын таңдар дұрыс атпаған, азаны жоқ кештер дұрыс батпаған. Азған сұмдар ариаттан аттаған, әлсіздердің намыстарын таптаған. Табылмапты жер бетінен нақтадан, жер жаһанды күпір үрей қаптаған. Сау дейтінде таза көңіл қалмапты ау, пенделіктің батпағына батпаған. Сау дейтінде таза көңіл қалмапты ау, пенделіктің батпағына батпаған. Сенімді деп мақтаған, ұлы Алла ежелден пәк сақтаған. Ұлылардың ең ұлысы Мұхаммад, ондай мөлдір тұнықтадан таппаған. Оған барар мұсылмандар күн түндеп, сағыныштан жүректері үлпілдеп. Қарсалардай пайғамбардың қаласы, Мәдинәнің топырағы бүлкілдеп. Қарсы алардай пайғамбардың қаласы, Мәдинаның топырағы ау бүлкілдеп. Мейірін төгіп мәңгі бақи аспаны, қарсы алардай пайғамбардың асхабы. Айналғандай шахидтердің қанынан елжірейді Ухуд тауы тастары. Оның нұрын барлық ғалам аңсаған, ұлықтығы артық болған баршадан. Пәк мейілмен, саф көңілмен жар салам, я Мұхаммад, уәссалату уәссалам. Пәк пейілмен, саф көңілмен жар салам, я Мұхаммад, уәссалату уәссалам. Я Мұхаммад, уәссалату уәссалам, я Мұхаммад, уәссалату уәссалам. Көп рахмет, Алланың нұры жаусын.